бауырларым, мына адамдар бізге жаңаша өмір сүруге көмектесу үшін алыс қалалардан келді. Балаларымыздың сауатын ашады, ауруларды емдейді. Оларды бізге кеңес үкіметі мен большевиктер партиясы жіберді. Қапан Бадыров, актер және қоюшы режиссер, Қазақстанның халық әртісі, қазақ театрының негізін қалаушылардың бірі. Сонда айтты жігіттер деді, қандай еңбек жасаңдар да халық үшін ол ұят емес. Ол еңбек халық үшін істеңдер. Қапан Бадыров 1904 жылы 21 қыркүйекте Қостанай облысы Қарабалық ауданы Табын ауылында дүниеге келген. Қазақ театрының іргесін қаласқан өнер саңлақтарының бірі. Орынборда Қазақ халық ағарту институтын бітірген. Амангелді дейтін қарағасқа кедей. Алтын мүйіз 1948, Абай әндері 1946, Амангелді 1939 жылдар аралығында фильмдері арқылы танымал актер атанды. 1926 жылы Қазақ драма театры гастрольдік сапарға кеткенде Қапан Бадыров жолдамамен Алматыға оқуға жіберілді. 1931 жылы Қазақ драма театрына қайта оралды. Алғашқы көрнекті рөлін сомдап шықты. 1940-1941 жылы режиссермен де айналысты. 1987 жылы естелік кітаптары және көптеген мақалалары жарық көрді. Екі рет Еңбек Қызыл Ту, Халықтар Достығы ордендерімен марапатталған. Қазақтың сүйікті актері Қапан Бадыров 14 маусым 2000 жылы қайтыс болды. В роли Джамбула в одноименном спектакле. Ленин дананың атындағы қаланың ұмтыла шапты араның ашып артынан фашист иттің қалғанын талқандайды қоймастан. Ленин атты қаланың қорғап құрыш алабын бір қана төс балларым, сәулетім, сәнім, айларым.